Sararka және Арлан биылғы маусымдағы ойынды бастап берді. Жалпы чемпионатты бірден Сарарқа ойыншылары шабуылды күшейткен еді. Ya, қос қапталдан қыспаққа алды. Дегенмен ара-тұра қарыпта шабуылдарда Арлан ойыншылары ептілік танытып, осылайша бүгінгі ойында Баравков Пархоменконың пасынан кейін есепті ашып алға шықты. Оң қапталдан қарсылас аймағына енді және нәтижелі пас Баравков биылғы чемпионаттағы алғашқы голдың авторы атанды. Денис Каратаев жақын бұрышты жауап үлгергенімен Баравковтың ептілігі осылайша есепті ашты. Сарыарқа ойыншылары да қарап қалған жоқ, қарымта шабуылдарға иек артты, қос қапталдан қыспақ қалды. Мінекей сондай бір сәт Данияр Саянға қарсы тәртіп бұзылған болатын. Жалпы бүгінгі ойында Данияр Саянға қарсы бір емес бірнеше рет тәртіп бұзылды. Данияр Саян, Рахманов және Владислав Кулиевтің жұптаса өнер көрсетуі нәтижесінде таразы басын теңестірген сәт. Бұл енді екінші кезеңдегі нәтижелі шабуылды көрген болатынбыз. Сондай-ақ Арлан ойыншылары да таразы басы теңескеннен кейін де барынша шабуылдады. Рахманов та мына бір сәтте есепті еселеуге мүмкіндік болған, бірақ соңғы сәтте қорғаушылар жата жастана қақпасын қорғап қалған болатын. Ия, Леонид Тамбиев те екінші кезеңде осылайша эмоцияға бой алдырып шәкірттеріне барынша нұсқау берген еді. Алайда үшінші кезеңде барынша жиналып шыққанымен есепті еселей алмады. Арлан ойыншылары жиі-жиі шабуылдады, нәтижелі шабуылдады. Статистикаға көз жүгіртетін болсақ, Сарыарқа ойыншылары соққы жасаудан алда болғанымен нәтижелі соққыдан мінекей Пархоменко бірінші голда нәтижелі пас берген Пархоменко Арланды осылайша алға шығарды. Есеп 2-1. 1-2 есебімен Арлан командасы алға шыққан еді. Ал ойынның негізгі аяқталар тұсында 2 минут қалған кезде қазір Сарыарқа ойыншылары да таразы басын теңестіруге мүмкіндік алған еді. Пархоменко Арланды осылайша тағы бір алға шығарды. Бұл енді нәтижелі шабуыл. Данияр Саян осылайша таразы басын теңестіріп есепті алға шығарған еді. Алайда бұл мүмкіндікті осы голдан кейін овертаймға ұласқан еді. Алайда Сарыарқа ойыншылары бұл нәтижелі соққыдан кейін таразы басын теңестіріп негізгі уақыт аяқталғанымен овертаймда ептілікті таныта алмады. Сонымен Арлан ойыншылары овертаймда алға шықты. Нәтижелі соққылар, жалпы қақпаға жасалған соққылар 35-18, ал енді шайбаға талас 25-27, айып уақыты 6-14 және артық құрамда Сарыарқа бір гол салған болатын. Сарыарқа Арлан 2-3. Енді ардақтағайын қадірменді көрермен, ертең екі команда арасындағы екінші кездесуге куәгер боламыз.